Қазіргі қоғам кеселі парақорлықпен күреске білім ошақтары кеңінен тартылуда. Бүгінде әр мектепте адал ұрпақ клубтары жұмыс істейді. Бұл ұйымдарға облыс бойынша 20 мыңдай оқушы мүшелік етеді екен. Олар қатарластарын бойын жемқорлықтан аулақ ұстауға үгіттеп жүр. Өлкедегі бұл қозғалыстың белсенді мүшелері бүгін Назарбаев зияткерлік мектебінде ауқымды форумда бас қосты. Жиынның өту барысы мен талқыланған мәселелер жайлы Саят Ермек баяндайды. Парақорлыққа қарсы төзімсіздікті балалық шақтан қалыптастыру керек. Мектептерде адал ұрпақ клубтарын құрудағы мақсатта осы. Балапан ұясында не көрсе ұшарында соны ілет деген нақыл бар емес пе? Әйтпесе адалдық деген ұғымнан бейхабар өскен жеткіншектің есейгенде жемқор болмасы екі талай. Оқушылар бойында әділдік, адалдық қасиеттерін қалыптастыру мақсатында адал ұрпақ клубтары арнайы ашылды. Аталған клубтар арқылы балаларымыздың кеудесіне ізгіліктің нұрын сеу, жаман індетке ел экономикасына қауіп келтіретін құбылыстарға қарсы тұру, иммунитетін қалыптастыру жұмыстар жүргізуде. Бұл оқушылардың бас қосуы десе де форум мінберінен ересектер көп сөйледі. Әрқайсының тілегі бір, тура жолдан таймаңдар. Жемқорлықты жеңу ол тек қана мемлекеттің ғана емес, ол тек қана белгілі бір жауапты тұлғалардың ғана міндеті емес, ол барша біздің еліміздің халқының кез келген осы мемлекеттің дамуына үлес қосам деген жастардың міндеті деп есептеймін. Сондықтан да осы жемқорлыққа қарсы сананы қалыптастыру, онымен күресу жолында бір-бірімізді үйрету ол кез келген бүгінгі жастың қолында. Негізі адал ұрпақ клубтары өңірдегі 475 мектепте жұмыс істейді. Қазір құрамында 20 мыңнан астам оқушы бар. Форумда олардың қатары толықты. Берекеде жуырда ғана 25-ші мектеп ашылған еді ғой. Сол мектептің 12 оқушысы клубқа мүшелік ете отыра оқуда да өмірде де адал боламыз деп ант етті. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы тұруға ант етемін. Ант етеміз, ант етеміз, ант етеміз. Бұл 13-14 жасар жасөспірімдер. Олар парақорлықтың не кесел екенін толықтай түсінемі, онымен қалай күреспек ниетте сұрап көрдік. Егер болашақта саған біреу оқуға түсу үшін маған ақша бер, мен сені оқуға грантқа түсірем десе, сен ақша бересің бе оған? Мен әрине ақша бермеймін, себебі ол үшін жаза қолданылатын екенін білем. Коррупция бұл дұрыс емес, себебі ол адамның өмірін бұзады. YouTube желілеріне жемқорлыққа қарсы видеолар дайындағым келеді, себебі адамдар оны көре берсе, жемқорлыққа қарсы да өз үлестерін қоса береді. Қазір өңірлік білім беру саласында парақорлыққа жол бермеу бағытында жүйелі жұмыс атқарылып жатса керек. Жергілікті колледждер, университет пен мектептердің денінде академиялық адалдық принципі ендіріліпті. Мұны облыстың бас педагогы Гүлмира Кәрімова айтты. Сонда бұл нендей принцип? Ең бастысы ол мұғалімдерменен оқушылардың арасындағы қандай жұмыс, иә? Ол бақылау жұмыстарының кезінде оқушыларымыз адал өздерін ұстау керек. Әр 90-ның соңында бізде бақылау жұмыстары жүргізіледі. Сондықтан да бақылау жұмысында кітаптан көшірмеу, бір-біріне адал қарау, егер де көшіргенді көрсе, оны арнайы айту керек, олай жасау болмайды екенін. Мінекі осындай ең негізгі принциптерден баланың бойында осындай құндылықтар қалыптасады. Бізді толғандыратын тағы бір мәселе бар. Мұғалімдер күні мен 8-ші наурызда ұстаздарға гүл мен шоколад сыйлау дәстүр ғой. Шын ниетімен ырзалық ретінде тарту етілген базарлықты параға жатқызуға бола ма? Тыңдар құлаққа, алтын сырға. Мұғалімге егер де гүл сыйлайтын болса, әрине де бұл параға жатпайды. Ол ішкі ізгілік, ішкі ілтипат, жаңағы сыйластықты білдіреді. Ал егер де ол жаңағы бір коробка конфет әкелетін болса, немесе бір пакетпен тағы да өзінің сыйлығын әкеліп жататын болса, әрине ондайға жол бермеуіміз тиіс. 9-ші желтоқсанда төрткіл дүние жемқорлыққа қарсы күнді атап өтеді. Адал ұрпақ ерікті мектеп клубтарының облыстық форумы осы датаға орайластырылған. Саят Ермек, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.